Өңір жаңалықтарына ойсамыз. Облыс әкімі Асқар Мырзахметов азаматтарды жеке мәселелер бойынша қабылдады. Аудан қалалардан арнайы өңір басшысының қабылдауына келген тұрғындар өздерін толғандырған сауалдарын қойып, жауаптарын алды. Мәселен, Раис Қараибрагимов фермерлерді қолдау бағытында атқарылып жатқан жұмыстар туралы баяндап, 19 жоба бойынша жеңіп алған 60 миллион теңгеге жуық грант аясында жобаланған жұмыстардың жасалып жатқанын жеткізді. Ал шымкенттік зейнеткер Хайрулла Бижанов облыстағы қой мен жылқы тұқымын асылдандыру жайлы өз ұсынысын айтты. Отырар дән жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас құрылтайшысы Төлеген Әлмахан 2011 жылы құрылысы басталған жүгері зауытының құрылысы жөнінде ой бөлісті. Бәйдібек ауданының тумасы Ұлықпан Мейірбеков бала бөген өзеннен электр тогымен заңсыз балғаулау салдарынан зардап шегіп жатқан табиғи орта жайын облыс басшысына жеткізді. Өз кезегінде азаматтардың ұсыныс пікірлерін тыңдаған Асқар Мырзахметов қарабастың қамшысын емес елдің жайын ойлап келген азаматтарға алғысын білдіріп, аталған мәселелер тұрақты бақылауда болатынын айтты. Бүгін көтерілген мәселелер жөнінде жауапты тұлғаларға бірқатар міндеттер жүктеп, жұмыс жүргізуді сала басшыларына міндеттеді.